Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай, аман есенсіздер ме? Мынау ескі мәшинені мінген үшін, ол мәшиненің, әрине ол мәшиненің ескі болғаннан кейін оның түтіні де шығады, майды да жейді. Соны мінген үшін, сондай мәшине мінсең де 1.400.000 теңге төлеу керек дейді. Ауаны ластағандар үшін дейді. Айналайын-ау. Басқа айналысатын, басқа тесетін жерлерің жоқ па? Жатқан жыланның құйрығын басып қайтесіздер. Осы қарапайым халық қой сіздерге қызмет жасап отқан. Ол еріккеннен ескі мәшіне мінбейді ғой. Алып тастаңдар утиль налогты. Утиль сборды алыңыздар, налогты алып тастаңдар, немесе аз қалыңдар оның бәрін. Первичка деген нәрсе бар, оны алып тастаңдар. Сол кезде аламыз жаңа мәшіне. Әйтпесе атамыздың басын аламыз ба біз? Халықты ойламайсыздар ма қайда миға сыймайды, заң шығармайды.